Good morning, students. Welcome to our English lesson. My name is Suleimanova Жансая. Today we are going to learn about your daily routine. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Ағылшын тілі сабағына қош келдіңіздер. Менің аты-жөнім Сулейманова Жансая. Бүгін біз сіздердің күн тәртібі жайлы білетін боламыз. Before beginning the lesson, I will introduce you the objectives of the lesson. Сабақты бастау алдында сіздерді сабақтың мақсатымен таныстырамын. Revise the grammatical tense present simple to express regular, habitual actions in the present. Үйреншікті әрекеттерді білдіру үшін present simple грамматикалық шағын қайта қарастырамыз. Form an idea of the daily routine. Күн тәртібі туралы түсінік қалыптастырамыз. Learn to talk about your daily routine. Күн тәртібі туралы сөйлесуге үйренеміз. To reveal the topic of the lesson, let me read you a poem. Сабақтың тақырыбын ашу мақсатында сендерге тақпақ оқып берейін. Tick tock. The clock says tock. It's 7 o'clock. The clock says tick. Get up, little Nick. The clock says tock. It's 7:45. Hurry up, Nick, or you will be late. Now, students, let's get acquainted with the new vocabulary, and let's see what these words mean. I will read twice, and you please follow my reading. Енді оқушылар жаңа лексикамен танысып, бұл сөздер нені білдіретінін көрейік. Мен 2 рет оқимын, ал сіздер менің оқылыма құлақ салыңыз. Get up. Get up. I always get up at 7 o'clock. Мен әрқашан сағат 7-де тұрамын. Watch TV. Watch TV. Смотреть телевизор. Теледидар қарау. I watch TV at 10 o'clock. Мен теледидарды сағат 10-да көремін. Have dinner. Have dinner. Обедать. Түскі ас ішу. I have dinner with my family. Мен отбасымен бірге түскі ас ішемін. Have breakfast. Have breakfast. Завтракать. Таңғы ас ішу. We usually have breakfast at 7 o'clock. Біз әдетте таңғы асты 7-де ішеміз. Go to school. Go to school. Ходить в школу. Мектепке бару. I go to school. Мен мектепке барамын. Go to bed. Go to bed. Ложиться спать. Ұйықтауға жату. I usually go to bed at 10 o'clock. Мен әдетте ұйықтауға сағат 10-да жатамын. Come home from school. Come home from school. Come home from school. Приходить домой из школы. Мектептен үйге келу. She come home from school. Ол мектептен келеді. Do my homework. Do my homework. Делать домашнее задание. Үй жұмысын орындау. I do my homework every day. Мен күн сайын үй тапсырмасын орындаймын. We use at plus time when giving the time of a specific event. For example, the class starts at 9 o'clock. Белгілі бір оқиғаның уақытын берген кезде біз at және time қолданамыз. Мысалы, сабақ сағат 9-да басталады. We use it is or is to answer questions that ask for the time right now. For example, what time is it? It is 4:30. It is немесе it's дәл қазір уақыт сұрайтын сұраққа жауап беру үшін қолданамыз. Мысалы, what time is it? Сағат неше? It is 4:30. Қазір сағат 4:30. Ағылшын тілінде уақыт time, 3 тілде time, время, уақыт. Сағат неше деп сұрау үшін ағылшын тілінде what time is it? What time is it? Ал сол сұраққа жауап беру үшін біз it is 10 o'clock деп жауап береміз. Мысалы, what time do you get up? What time do you get up?
Во сколько ты встаешь? Сен нешеде тұрасың? I get up at 7 o'clock. I get up at 7 o'clock. Я встаю в 7 часов. Мен сағат 7-де тұрамын. Use correct words instead of pictures. Суреттердің орнына дұрыс сөздерді қолданыңыз. My name is. Менің атым. Бос орынға ұлдың атын қоямыз. Мысалы, my name is Айбар. Тағы да бір мысал келтірейін. I o'clock. I мен o'clock сағат. Мұнда бала ұйқыдан тұрып жатыр. Ол get up. I get up at. Сағатқа қараймыз. Сағат 7. I get up at 7 o'clock. Look at the pictures. Суретке қараймыз. Суретте бала бетін жуып жатыр және тісін тазалап жатыр. I wash my and clean my. Тиісті сөздерді қоямыз. Бала таңғы ас ішіп жатыр және сағаттың уақыты 8-ге қарап жатыр. I мен o'clock сағат. Таңғы ас ішу қалай болады ағылшынша? Мектепке бара жатыр. Мектепке бара жатыр қалай болады? Және сағаттың уақытына қараймыз. Сағаттың тілі 9-ға қарап тұр. I at o'clock. Look at the pictures. Суретке қараймыз. Мектептен үйге бара жатыр. Және сағаттың тіліне де қарауды ұмытпаймыз. Оқушы үй жұмысын орындап жатыр және сағаттың тілі нешеге қарағанын еске түсір. Бала теледидар қарап отыр. Теледидар қарау қалай болады? Ең соңғы сурет ұйқыға жатқан баланың суреті. If this information was useful for you, subscribe our YouTube channel.